Орал қаласының туған күніне орай қала жұлдыздары және назаралдар командалары арасында жұлдызды матч өтті. Шаһар тұрғындары ауа райының қолайсыздығына қарамастан Ақжайық стадионына жиналып өз командаларына жанкүйер болды. Сүйікті Оралымызда 100 мыңнан астам адам спортпен айналса да, бүгінгі жарыстың да негізгі мақсаты халық арасында, әсіресе жастар арасында спортты дамыту, соның ішінде футболды да үлкен бір деңгейге жеткізу мақсатында өткізіліп атқан шара. Футболшылар емес, жаңағы мемлекеттік қызметшілер, актерлар, журналистер, осылардың футболы, бұның негізгі жаңа айтып кеткен мақсат, осындай баршаңыз Оралымыздың дамуына, әдемі болуына үлкен үлестеріңізді беріп жатсыз. Әр уақытта осылай бірлігіміз мызғымай, әр уақытта бірлікте жұмыс жасап, Оралымыздың әдемі болуына бірге жұмыстанайық деген ниетпен. Жақсы ойын болсын, сәттілік баршаңызға. Екі команда ойыншылары да осал емес екендерін бірден байқатты. Матчтың алғашқы 10 минутында командалар қарсылас қақпасын бірнеше мәрте торуылдап, бірінші таймда есеп ашуға тырысты. Нәтижесінде алғашқы гол айып тобын орындау сәтінде орналды. Гол авторы Назар Аудар сапындағы құрама капитаны Марс Шайлауық болса, араға 10 минут салып Бауыржан Лұқпанов екінші голды қақпаға тоғытты. Екінші таймда есепті 3-ке жеткізген Назар Аудар матч жеңімпаз атанды. Назар Аудар дейтін медиа команда құрылды. Біздер уже 6-7 рет футбол ойнап жатырмыз. Енді алдағы уақытта қазір медиа футбол өте қатты дамып жатыр, қарқыны өте күшті. Назар Аудар Оралдың жергілікті команда болғаннан кейін, театр болғаннан кейін осындай үлкен команда құрдық. Жастардың бос уақытына болмауына үлкен өте септігін тигізеді. Бұл ойында қала жұлдыздары ойыншылары арасында Жеңіс Харифолла команданы жеңіске жетеледі десе болады. Аталмыш команданың аяқ топ шеберлері қарсыласқа қауіпті шабуыл жасаумен болса да, екеуі ғана қақпаға дөп тиді. Мына Назар Аудар командасы, КВН командасы жады қасында белсенді жастармен бірлесіп, біздер қарама-қарсы бүгінгі товарищеский матч дейміз, соны өткізіп жатырмыз. Біздің жақтағы командалар ол мемлекет қызметшілер, осы қаламызда белгі тележурналист, тағы да белгілі адамдар. Осылайша 3-2 есебімен қорытындылаған жұлдызды матч ойыншылары жеңіс тұғырынан бұрын достық пейілді ту еткенін айтады. Футбол қалалық ақпараттық талдау және жастармен жұмыс жөніндегі ресурстық орталықтың ұйымдастыруымен өткізілген еді.